Ауылдық округінің әкімі. Әкімге мына бермейтін шығармыз енді. Әкімге Рейндж Ровер берейік, әкім әйеліне. Әкім әйеліне осындай берсем, дұрыс па? Или коррупция болып кете ма? А? Енді неше түрлі әкім бар ғой енді. Адал әкім, адал, адал әкім ғой. Тұрып қойыңызшы, жолдас, қайда? Ой, әкімнің алдында той жүргіземін деп кім ойлаған? Сіздің атыңыз кім? Айым. Қай жердің қызы? Қарағанды облысы. Қарағандының қай жері? Жезқазған. Қарағанды облысы, Жезқазғанның қызы. Ұлытаудың қызы. Ой, Зелма. Картинада қандай есім? Жолдыбай. Жолдыбай. Сізге келесі сұрақ. Оңай сұрақ, қиын сұрақ? Оңай. Сіздің алдыңызда жаңа Меруерт деген қыз шығып, бір подарок өтіп алды. Сонымен сұрақ. Меруерттің күйеуінің аты кім? Асылжан. Правильно! Молодец!